Әлемдік брендке айналған қазақ астығының сапасы жыл санап алаңдатарлық өзекті проблемаға айналып бара жатыр. Сапаның қалай төмендеген қазір хабардың барысында айтамын. Бірақ оған не себеп? Жылдағыдай күннің ыстығына, судың жоқтығына, жаңбырдың көптігіне, табиғи апаттарға жала жауып отыра береміз бе? Ғылым қайда? Инновациялық жаңалықтарымыз қайда? Егін шаруашылығы, ауыл шаруашылығы қандай реформаларға зәру? Жуық арада жақын 3 жылдықта біз белгілі бір жетістіктерге жете аламыз ба? Бүгін ашық алаңда өте өзекті мәселені сіз бен біздің дастарханымызға тікелей қажетті проблеманы қаузамақпыз. Ассаламу алейкум. Бала күнімізде нан бар жерде ән бар деп өсіп келдік қой. Бірақ сол нанның сапасы қазір қалай болып бара жатқан барлықтарыңыз жақсы білесіздер. 2011 жылы бірінші, екінші сорттағы астықтың сапасы 88% көрсеткен. Қазір 2016 жылы бұл 50%-дан төмендеп кеткен. Соқтан бұл проблема өте өзекті. Дәл қазір қандай деңгейде деген мәселеге біраздан кейін өздеріңіз жауап бересіздер. Қош келдіңіздер қымбатты спикерлер. Құрметті көрермендер, хабарымызға сіздер де қатыса аласыздар. Ол үшін төменде көрсетілген телефон нөміріне қоңырау шалыңыздар. Және WhatsApp желімізге хабар жіберсеңіздер болды. Міндетті түрде жазбаша біз эфир барысында барынша оқып, өздеріңізді осы эфирге қатыстыруға тырысамыз. Спикерлермен таныстырып өтсем. Ауыл шаруашылығы министрлігі егіншілік департаментінің бас сарапшысы Ерсайын Досымбетов. Парламент мәжілісінің депутаты Қазыбек Әлішев. Аграрлық комитеттің мүшесісіз ғой сіз. Ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты профессор Бауыржан Әрінов, Сейфуллин атындағы аграрлық университеттің профессоры. Ауыл партиясы төрағасының бірінші орынбасары Төлеутай Рақымбеков. Осы саланы 5 жыл сағындай білет деп білеміз сізді. Агротехнологияларды трансферттеу және коммерцияландыру орталығы басқарма төрағасының орынбасары PhD доктор Бауыржан Қалибаев. Бауыржан мырза ұлттық аграрлық ғылыми білім орталығының атынан келіп отыр. Өйткені біз сол жақтан маман сұраған кезде сіз бәрін білет деп жіберген еді. Қымбат спикерлер, студиямызға қош келдіңіздер. Тағы да бір рет астық мол өндіретін Ақмола облысының шаруалары қазір дабыл қағып жатыр. 1 гектар жерден біз былтыр 12 центнер астық алып едік, биыл ол 5-6 центнерге төмендеп кетті дейді. Ал Ақтөбе облысының шаруалары біз тіпті орып үлгермей жатырмыз егінімізді, жаңбырдан көз аша алмай жатырмыз дейді. Шынымен де жағдай қалай қазіргі? Осыны айтып берсеңіздер. Сізден бастайық, сіз енді. Бүгінгі күні жалпы республика бойынша жалпы осы астық дақылдарын жинау көлемі 72% құрайды. Биылғы жылы 17,3 миллион гектарды жинау 72% құрайды дегенде сіз бұл жерде 72% жиналды. Астықтың 72% жиналды дейсіз ба? Аха, бүгінгі күнге. Қазір шаруаларымыз хабарласа жатыр. Аха. Бүгінгі күні жиналған астықтың жаңа сапасын айтып өттіңіз ғой. Бүгінгі жиналған астықтың 47% 3-ші класты, оның ішінде бидай болып есептеледі. Ол үшінші класты бидай дегеніміз, мынау нан пісіруге жарамды бидай қалыптасады. Соңғы жылдарда осы еліміздегі осы бидайдың жинау алаңы, үшінші класты бидайдың жинау алаңы жалпы астықтың 70%-ын құрайды. Сонда барлық жиналған астықтың 70%-ы үшінші класты бидай өнімі болып келеді. Бұл нені білдіреді сонда, Төлеутай мырза? Бұл дегеніміз біздің астықтың сапасының мүлдем төмендеп кеткенін көрінісі ғой. Енді 70% дегенге де аса сене қоймас. 70% жиналса, оның 70% үшінші. Жоқ, осы жылы 42% қазір бүгінгі күнге. А, бәсе, сөйдеп айтып. А, 70% жылдық, орташа жылдық көрсеткіш. Жалпы биыл енді бәріміз көріп отырмыз ғой, ауыр айын. Көктем созылып кетті, жазда құрғақшылық болды. Орнына мына тамыз айының екінші жартысында өзі дәстүрге айналып кеткен, осы Қазақстанның солтүстік облыстарында тамыздың 15-нен кейін ору жұмыстары басталады. Сол кезде 42-тің аяғы қазан айының бірінші 10 күніне дейін құрғақ болып тамаша жағдай болатын. Бірақ биыл өздеріңіз көріп отырсыз, тамыздың 10-15-нен бастап жаңбыр құйды да 42-тің 20-сына дейін сол далаға шығартпай қойды. Тіпті бидай өсіп тұрған жерінен, жалпы дәнді дақылдар өсіп тұрған жерінен сабақтың ішінен барып сабақ шықты. Ол дегеніміз ол ертен орып алған күннің өзінде ол дәнек тіпті адамға да емес, малға да пайдалануға келмейді. Егер десеңіздер, химиялық процестер кетеді, одан егер де жасайтын болса тек қана спирт жасауға болады. Оның өзіне көптеген шығын керек. Биылғы жағдай мына
Осы ауыл шаруашылығымен айналысып жүрген, далада жұмыс істеп жүрген ақсақал мамандарымыздың көздері айтып отыруына қарағанда, бір енді соңғы бір 50 жылда болмаған жағдай. Мына жалпы осы биыл жылғы ауырайының жағдайы. Кейбір сарапшылар бұл соңғы 10 жылда болмаған жағдай деп отыр. Одан да көп деп есептейміз. Мына айтып отырмын, бұл көктемгі жағдай, жазғы жағдай, мына күзгі. Ал мына күзде жаңбыр болып өсіп кеткені, ол иә, ол 10 жыл бұрын ғана болған нәрсе. Енді ұмытпасам, 2007 ме, 2008 осындай жағдай болған. Біздің редакциямызға осыған қатысты бір видео келіп еді, осы күзгі егіншілік мәселесіне. Ақмола облысында түсірілген видео, бір назар аударып алайық. Иә. Мінекей, Ақмола облысында уборка болып жатыр. Бидай шауып жатыр. Мен таң қалып тұрмын, бірақ бидайдың бойы баяғыда адам бір белден кеп тұр ғой. Белі болмаса да айтып жүр. Тізесінен асатын. Мына Ақмолада биыл шыққан бидайдың түрі мынау. Обалды шаруаларда. Міне. Ілінбеген жауып жатыр әйтеуір. Көрдіңіздер ғой. Ілінбегені міне қалып жатыр құлап құлап. Иә, түсінікті. Бидайдың ұзындығы екі аққарыс, мінекей. Былай қарасаңыз, өнімділіктің дәл осылай құлдырап кетуі немен байланысты? Жаңағы тек қана жаңбыр жауын шашынмен байланысты ма? Ол мына биылғы, мен айтайын кешіріңіздер, мына биылғы ыстыққа байланысты. Мына бидайға мына жерде қарап тұрсаңыздар, жалпы бидай Ақмола облысында ондай аптап ыстық болған жоқ қой? Ақмола облысында болды. Міне осы жерде біз мына мамыр айынан бастап осы неге дейін бақылауда барлық күн сайын біз бақылауда отырмыз, ғылыми жұмыстарды айналысу бойынша. Енді бидайдың өзінің биологиялық ерекшеліктері бар. Табиғи, қалай өсу керек. 37 градустан жоғары температура болса, бидай өсуін тоқтатады. Және ол өсуін тоқтатып қана келмей, мынау арасындағы, сабақтың арасындағы масақ өсіп келе жатқанын соны бетіне шығарып жібереді. Бой өспей қалады. Ол ыстықтың әсері бұл жерде. Және тек қана ыстық емес, бұл жерде технологияның да сақталмауы көрініп тұр. Сирек себілген, жерді өңделмегені де көрініп тұр. Мына жерден бір қана суреттен біраз нәрсе көрініп тұр. Бақылатық деп тұрсыздар ғой. Енді бақылаған кезде мысалға біздің мына жерде ғылыми орталықтан келіп отырған азаматтар, сіздер нені бақыладыңыздар деген сұрақ туады бірінші кезекте. Неге десеңіздер, ау, айта беруге болады. Айтыңыз, мен қазір сізге сұрақ қойып алайын бірінші, айтқаннан бұрын мысалға. Бұл алыста емес, осы іргеде тұрған ауылдардың бірі. Білетін шығарсыздар. Бақылаған кезде енді көзбен көргеннен кейін айтуға болады ғой, мына не отырғызғансыңдар, қалай отырғызғансыңдар, қаншама гектар жер, қаншама мың гектар жер. Неге дабыл қақпайсыздар сол кезде? Дабыл қағу бойынша енді жауын шашының мөлшері бұл жерде ауа райының, толық ауа райының қазіргі уақытқа байланысты болып тұр. Ыстық бірінші, одан кейін мезгілсіз, мезгілінде келетін жаңбыр кешігіп келді. Шілденің ортасынан келетін жаңбырлар тамызға жылжып кетті. Ол мынау бидайдың қиын қыстау кезеңі деген бар. Нағыз ылғалды талап етіп өсуге арғартай кеткен кезде, соған келерген кезде жаңбыр жауады. Мынау шілде айының ортасынан былай қартай. Сол жаңбырлар болмай қалып шегеріп кетті. Бірақ ылғал жетпей қалды. Ылғалды сақтау үшін әртүрлі технологиялар бар. Бұл жерде технология сақталмады дегенім сол. Ылғалды жинау, оны сақтау, сол бидайдың өсіп дамуы кезеңіне барлығына жеткілікті ылғалды жинап алуымыз керек. Сол сақталмай қалған. Бауыржан мырза, түсінікті, технология сақталмаған дегеніңіз өте келісетін мәселе, бірақ та біз мына жерде мынаны мойындауымыз керек. Бұл шаруалар мемлекеттен миллиондап субсидия алып отыр. Солай ма? Байқайып, тура сөйтіп айта алмаймын. Мен жаңа сұрау болу керек қой. Ақыр технологияға қатысты мысалға, Ерсай мырза, сіз әңгімеге араласыңызшы. Мен жаңағы бауырларымның айтқанына қоса айта кетейін. Жаңағы дұрыс технология сақталмайды. Неге? Ылғал дұрыс сақталған кезде дұрыс өтілетінеді дегенді айтып отырмын. Мысалы осы ғалымдардың өздері, мен де енді ғылыми аграрлық білім беру орталығын басқардым ғой, ол жерде тәжірибе шаруашылықтарда болды. Құрамында солардың мамандарының айтуы бойынша мысалы дәл осы жалпы кез келген дақылдың өзі принципі солай, оның ішінде дәнді дақылдар. Төрт фактор керек. Бірінші, сапалы өнім алу үшін. Сапалы тұқым. Екінші, тыңайтқыш. Үшінші, пестицид, өсімдікті сақтау керек, қорғау керек.
Төртінші технология. Технология дегеніміз ол техника жанар жағармай. Тиісті кезде. Осы төртеуі болмаса, бірге. Біз сапалы өнім, пайдалы, тиімді, көлемді біз өмірді жинай алмаймыз. Ал енді шаруаларға керек. Күзді күні жанағы дала жұмыстарының алдында ең бірінші не сатып алады? Қолдағы бар ақшасына жанар жағармай сатып алады. Тұқымды да емес. Оның өзіме қалжыңдап айтайын, жанар жағармай агрот төспейтін болған кезде жанар жағармайды сатып алады. Екінші кезеңде егер де ақша қалса барып тұқым сатып алады. Айтпақ ақшасы жоқ болса, ол жанағы тұқымды жылдан жылға қайта-қайта еге береді. Бізде тіпті майда шаруа қожалықтары бар 25-30 жыл бір тұқыммен өндіріп жүрген. Ол дегеніміз енді қалжыңдап айтсам да айтайын, 70-80-деге келген әжемізге бала тап дегенмен бірдей. Жоқ, Төлеутан мырза, сіз бұл жерде эфирде қалжыңдамаңыз. Біздің әлеуметтік желідегі парақшамызда қалжыңдамаңыз, шыныңызды айтыңыз. Екінші, әлеуметтік желідегі парақшамызда қазір сөзіңізді бөлгеніме кешірім сұраймын. Неге 30 жыл бойы осы мәселені айтып келеміз, неге шешілмейді дейді? Сондықтан меніңше шешілу үшін діттеген жеріне жеткізіп, басар жеріне басып айтайық проблеманы. Айтып отырмыз ғой. Былтырда бұл проблема Ерсай мырза қателеспесек айтылған. Ал енді отандық тұқымды мысалы, биыл осы ауыр жылдығына ғана қарамастан мысалы, ең жақсы көрсеткен отандық тұқымдар. Айна, фантазия, басқалар. Ал мына шетелден алып келгендер зардабын шекті. Ал енді сізге айтайын, 100% алқаптың 32%-ында біздің отандық тұқымдар. 68% шетелден келген импорттан тұқымдар. Ресей көбінесе. Ресейден келеді, қазір Франциядан келіп жатыр, Австриядан келеді, Германиядан келеді. Австриядан, Украинадан кім қалай әкеледі, солай алып кеп өсіріп жатыр. Енді оның аттарын да айтып бере аламыз. Анабель дейді, толып жатыр неше сорттар. Бірақ олардың ерекшеліктері қазір, мынау біздің жыл оптималды барлық факторлар бір өзінің бір оптималды вариантында тұрып жақсы тұрса, ол сорттар береді өнімді. Ал мына қиын қыстау кезеңінде мына өзіміздің отандық сорттар жақсы өнім береді. Және мынандай не бар? Биылғы жылы мынау жаңбыр жауғанда несінде тұғырында тұрып өсіп кетті. Көпшілігі. Отандық сорттардың көпшілігі ол мынау сондай ерекшеліктері бар. Суды қатты сіңірмейді де, мынау қауашақ қабықтар қалыңдауда оған суды қатты бере бермейді де, өзі сол несін сақталып қалды. Және екінші мынау бізді мойнымыздан тартып тұратын жалқаулықтың да биыл көмегі тиді. Кім кеш септі, немесе жалқаулық деп айтуға болады, немесе жетіспеушілік деп айтуға болады. Мүмкіншілігі келді. Кім мүмкіншілік келмейді. Кім кеш септі, солардың жаңағы несі жақсы егістері жақсы жинап алды. Мына дәннің тұғырында өсті дедік қой. Соны ерте, жаңбырдан кейін, немесе жаңбырға дейін ертерек жинап алды. Міне осындай нелер бар. Енді мынау біреуді кінәлауға біз жақсымыз ғой бәріміз. Бірақ мынау барлығы осы сақталмай жатқаннан бірінші кезек жетіспеушілік. Жетіспеушіліктен бәрі жағдай болады. Екінші несі ғылым мен өндірістің ортасында көпір жоқ. Оны айтамыз. Ол бір үлкен бір сағаттың тақырыбы, қазір оған тоқталамыз. Төрт фактор айттым ғой. Бірінші тұқымды дәлелдеп берді ғалымдар. Екінші тыңайтқыш. Біз былтырғы жылы мысалы есімде біз тыңайтқыштың көлемін 20%-ға көбейттік, 250 мың тоннадан 300 мың тоннаға деді Ауыл шаруашылық министрлігі. Бізде 20 миллион гектардай алқап бар. Орта есеппен норматив бойынша 200 килограмм тыңайтқыш салуымыз керек жылына әр гектарға. Көбейтіңіз 4 миллион тонна тыңайтқыш керек. Біз жаңағы 250 мыңнан 300 мың тоннаға өсіргенге мақтанып отырмыз. 8% нормативті. Тіпті 100 килограмм салған күннің өзінде 2 миллион тонна болу керек. Біз соншама тыңайтқыш бермейміз. Кешіріңіз, ол тыңайтқыш жұмыс істей ме әрі қаратай? Ол енді екінші жағы. Не айтып бере аламын? Біздің Қазақстанда өндірілген тыңайтқыш амафосты келейік. Амафостың құрамында фосфордың мөлшері 46.6%. Енді ол топыраққа барғанда суға еру мәселесі ерімейді. Ал мына көршілес елден Ресейден алып келген амафос деген сол не бар? Оның құрамында 52.6% фосфор. Фосфор. Енді оның тиімділігі дақылдарға беретін. Өте тиімді. Ну, пайызбен алсақ 70-80% пайдаланып береді. Ал мынау өзімізде өндіріп жатқан оның 50% жартылай ғана өзіне пайдаланады. Ал енді жаңағы құрамымыз не? Тыңайтқыш дегеніміз не? Сіз маған ренжімеңіз. Мен әдейі көп адам енді ауыл шаруашылық технологияны түсіне бермейді ғой. Тыңайтқыш дегеніміз не?
жерді біз жер ана дейміз ғой. Енді өнімді өндіріп отыр, беріп отыр. Егер де орнына жерге бірдеме бермесең, дәл сол еміз отқан балаға тамақ бермесең, ол несімен емізеді? Сол сияқты. Үшінші, өсімдіктерді қорғау керек. Қаншама нелер бар, аурулар бар өсімдікте, басқа заттар бар. Оның да нормативтен бір 7-8 пайызын ғана біз пайдаланамыз. Нормативті 7-8 пайыз. Пестицидті. Сонда бәрін біз шаруаларға жүктеп тастадық қой, айналып келген кезде. Жүктеп тастағанның көдің өзінде мемлекеттік... Үзілістен кейін талқылаймыз осы мәселені. Үзілістен кейін қымбатты көрермен өте өзекті мәселе. Хабарласыңыздар, ұялы телефон шалыңыздар, әсіресе шаруаларымыз. Өздеріңіз күтеміз, 2 минуттан кейін жалғастырсақ. Тікелей эфирдеміз, әрі қарай жалғастырсақ. Бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, Павлодар облысынан. Өзінің шаруашылығы болса керек, соған қарағанда. Байланыстасыз, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Сіз тікелей байланыстасыз. Барсыз ба? Қап, қайттан қоңырау шала жатар. Жалғастырсаңыз, Ерсайын мырза. Негізі осы тыңайтқышқа қатысты, тұқымның сапасына қатысты мәселелер 20-30 жыл бір тұқымды отырғызып жүрген шаруалар бар дейді. Өткенде ғана қателеспесем, үкіметтен осы егістіктің құрылымының кешіктірілуіне байланысты, мысалға 40 миллиард теңгедей бөлінді ғой деймін үкіметтен, иә? Тек қана дизель отынына. Солай ғой, 40 миллиардтан астам қателеспесем, сонда қаражат бөлінді. Арзандатылған береді, оған ұлттық медицинамен беріледі ғой, ол жалпы көтерме бағамен. Жалпы жаңа мәселе, екі мәселе көтерілді бүгінгі күні. Жаңа айтып өтті, төрт фактор негізгі егіннің сапасына әсер етеді. Ол жаңағы біздің тұқым, иә, көлеміне, сапасына. Ол біздің тұқым мәселесі, тыңайтқыш және техника мәселесі және дизель отыны, соляркамен. Бұл жерде министрліктің тарапынан қандай шаралар көрсетіліп жатыр? Бұл жерде өздеріңіз білесіздер. Ауыл шаруашылық техникаларын сатып алатын болсаңыз, сіздерге 30% субсидия беріледі. Әне? 30 отандық өндірістегі. Ал шетелдегі өндірісте 25% субсидия беріледі бұл жерде. Техникаға? Техникаға, иә. Оның үстіне өздігіне жүретін деп айтамыз ғой, комбайн, трактор техникаларына. Сонымен тұқым мәселесіне, бұл тұқым мәселесін енді возмещение дейміз ғой, шаруалардың расходын азайтуға бұл жерде 50% субсидия бөледі бұл жерде. Шығынын азайтуға деп. Да, шығынын азайтуға. Ол деген үлкен неше пайыздан жоқ кішірейіп кетті деп айтып едіңіз ғой. 21-де бірдеме азайтылды. Бұл аталған мәселе ол шаруаларға үлкен көмек бұл жерде. Мен сөзім жалғастырып өтейін. Ол жерде енді дизель отынына келетін болсақ, бүгінгі күні шаруаларға жалпы осы обыркын жүргізу үшін 426 мың тонна дизель отыны бөлінді. Оның бағасы литріне 250 теңгені құрайды. Жалпы заправкадегі баға, жанар жағармай құю бекетіндегі баға ол 295. Сонда 15%-ке арзан бағамен беріліп отыр. Сонымен қатар мынау дизель отыны туралы айтатын болсақ, мына бізде көктемде 209 теңге болатын болған дизель отын бағасы. Қазір мына күзгі далалық жұмыстарға берілетін дизель отын бағасы 250 теңге. Неге біздер министрлікке қоямыз? Неге біз бір мезгілде соның бағасын анықтап көктемгі күзгі далалық жұмыстарына неге бір бермейміз? Сол кезде баға бір болады. Себебі мына алып қарасақ, жаңағы жылма-жыл өседі. Былтыр 176 теңге болды. Биыл көктемде 209 теңге болды. Қазір 250 теңге. Оның өзін көптеген шаруалар дер кезінде алмағандықтан АЗС станцияларына барып, мына қымбат бағаға сатып алуға мәжбүр. Бұл жерде мәселе осында. Сонымен қатар мына неге екенін барлығымыз жақсы білеміз. Белгілі бір монополияның қолында, өздеріңіз білесіздер, мұнай газ секторы. Дәл қазір энергетика саласында үлкен енді талас жүріп жатыр. Мемлекет өзінің мүддесін қорғауға барын салып жатыр. Бұл мәселе сол монополистерден біз өзіміздің мемлекетке қажетті ресурстарды қайтарған кезде шешіле жатар. Енді әрі қарай толықтырсаңыз. Сонымен қатар жаңа енді төрт фактор бойынша бізден мемлекет министрліктен қолдау шаралары көрсетіледі. Сонымен қатар жаңа Ақмола облысынан видео түсірілім көрдік. Бұл жердегі егіннің сапасының төмендігі, ол жаңа бұл жерде жаңа ғана айтылды. Аптап жаңбырдың болғаны, соның табиғи әсерлері. Жалпы Қазақстанды қарайтын болсаңыз, негізінен егіннің сапасы биыл төмендеген жоқ қой. Үш облыс. Егіннің сапасы биыл төмендеген жоқ. 2011 жылы 88% болды. Қазір қанша? Былтыр 2016 жылы 40-45% төмендеді мысалға. Сіз нандық сапасын айтып жатсыз. Егіннің астықтың сапасын айтып жатырмын. Астықтың сапасы басқаша. 88 деген ол бізде ұғымда шикот мөлшері деп аталады. Кликовина дейді орысша айтқанда. Ол былтырғы жылдары негізі заңдылық бар. Құрғақшылық болса, ол сапа жоғары болады. Ылғалды жылдары төмен болады. Бірақ мынау кейінгі ылғал дер кезінде болмай қалғанда, ылғал жауғаннан кейін
мына құрамындағы ақуыз мөлшері немесе шикілпа мөлшері бәрі басқа процесс жүріп кетеді құрамында. Ол түсіп кетті. Қазір 20-22% қалыптастырып жатыр. Нандық, нанның шығымы деп айтуға болады. Ал сіз айтып жатқаныңыз нанның сапасы. Нанның сапасы ол пісірілген нан. Жоқ, қараңыз. 11-ші жылы 1-3 санаттағы астықтың көлемі 88% болса, 1-3 санаттағы астықтың көлемі 2016 жылы. Үлес. 1-3 санаттағы. Қателесті демесеңізші. 1-3 санаттағы астықтың көлемі, сапасын айтып отырмыз бұл жерде. Яғни сол кезде осындай сападағы астық көп болған деген сөз. Қазір 2016 жылы бұл 45%-ға төмендейді. Биыл қанша дедіңіз? Биыл 42%. 42%. Қайда кетіп бара жатырмыз? 2016 жылы кетіп бара жатырмыз. Не дейсіздер? Бұл жерде жаңа мен айтып өттім ғой. Бұл жерде орташа жылда. Тағы да ылғалға жабамыз. Жақсы. Ылғал емес, бұл 70%-ы 3-ші класты бидай өнімдері жиналады. Бұл облыс әкімдіктерінің ақпараты. Бір қанша? Бұл жерде енді 3-ші класты деп неге айтып отырмын? 3-ші класты оннан пісіруге бізде жарамды бидай. Жоқ, бір қанша? Бір мен екі қанша? Енді 2011-де нақты сан болды ғой цифра. Нан пісіру үшін тіпті 4-ші класты жарайды. Жақсы, жарасын. Азық түлік ол мәселе ода емес. Сапалы өнімге қатысты мәселе айта кетейік. Жаңа тұқымды айттық, тыңайтқышты айттық. Өсімдікті қорғау пестицидті айттық, енді технологияны сақтау үшін техника мен жанар жағармай, төрт фактор ғой. Техниканы келсек, жаңа айтып отыр, 35% отандық өндіріс, 30%, 25% шетелдік. Ал мына дәнді дақылдарды өндіретін 70% ол ірі шаруашылықтар, 100 мың гектар жерлері бар. Оларға мына шетелден келетін John Deere үлкен комбайндар керек. Мына Ресейден орташа комбайндар керек жоқ. Біз неге сол Ресейдің комбайнын қорғаймыз? Неге біз басқаша жасамаймыз? Тіпті жаңағы 25, мен кімді жеке өзін ғана кінәлап отқан жоқпын. 25-30% жаңа субсидия береміз де, екінші қалтасынан суырып аламыз утилизбормен. Не керегі бар? Мен соларға талай айтып баққам. Айналайын, 44 мың комбайн бар, 150 мың трактор, оның жартысы шынжыр табанды, 75 мыңы ғана дөңгелек мін. Солар үшін утилизборды қоясаңдар шайналайын, 5 миллион жеңіл мәшінеден алсаңдар да жетпеймін. Утилизмнің тақырыбы расымен 2 жылдан бері қайталанып келе жатыр ғой, ауыл шаруашылық саласында 5-10 жыл болып кетті ғой деп қателеспесек. Соны неге алып тастамайсыздар? Біз келеміз де субсидия береміз, екінші жағынан ана утиль жинағымен апарамыз да бағаны қайтып қымбаттатамыз. Бір субсидияның көлемі өскенін сайын, мына техниканың бағасы да өседі. Бұл жерде сізбен келсем, утилизборды да алып тастау керек, НДС-ті де алып тастап, сол алып тастаған мына қаражаттың есебінен техниканың мына бағасын арзандату керек. Бұл жерде дұрыс айтасыздар да, утилизатор алымды алып тастау керек. Ол министрлік ол жерде қосылады, бұл жерде келіседі. Ал утилизатор алым енгізген кезде, бұл 2 жыл бұрын енгізілді ғой, осы ауыл шаруашылық техникаларына. Ол кезде министерство экология мен МИР дейміз ғой, индустрия министрлігінің приказдарымен шығарылған. Ол кезде министрлік утилизатор алымды енгізбеу бойынша өз ұстанымдары енгізген ол кезде. Осы жерде мен сіздерге мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың биылғы жолдауында айтқан мәселесін оқып бергім келіп отыр. Қазіргі ауыл шаруашылығы жоғары технологиялы сала, шаруаларды жер жағдайы немесе ауа райы емес, инновациялық амал тәсілдер табысқа жеткізеді. Заманауи ғылымға сүйенбесе, ауыл шаруашылығы жай тоқырауға емес, құрдымға кетеді. Агроғылымды дамыту және ең бастысы оны ауыл шаруашылығында іс жүзінде қолдану үшін шаралар қабылдау қажет. Ұлттық аграрлық ғылым білім беру орталығын зерттеу ісінің барлық сатысын қамтитын агротехникалық технология хабына айналдыру керек. Яғни бұл жерде ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы зерттеу ісінің дейді. Бұл жерде орталықтың негізгі миссиясын айтып берсем сіздерге, астық өнімділігін арттыру үшін жаңа тәсілдер енгізу. Солай ғой негізгі миссиясы. О баста 2015 жылы құрылған кезде солай деп құрылған тын. Аграрлық саладағы ғылыми ортаны нығайту және одан әрі дамыту ұлттық оператордың негізгі міндеттері. Бұл орталық өз жауапкершілігі мінекей көрініп тұр, айтылып тұр. Ғылымды өркендету керек деп сіз жаңа Бауыржан мырза айттыңыз. Ғылым мен шаруашылықтың өндірістің арасында көпір тұр дейді. Ғылым, білім, өндіріс. Көпір жоқ. Шоу. Көпір жоқ. Көпір орнату керек. Көпір емес, қамал тұр. Қамал тұр. Қамал тұр. Қандай қамал ол? Енді ол әртүрлі технологиялар, қазір мысалы ғылым саласынан алатын болсақ, қазір мына біздің университетте ғалымдар, біраз ғалымдар жұмыс істеп жатырмыз. Мынау кезінде технологиялардың бірнеше сатылары бар. Біз мақтайтын технология минималды, нөлдік, қазіргі жаңадан технологиялар қалыптастырып жатырмыз. Дәлдік егіншілік жүйесі дейді. Немесе міне осыларды
жана жана жандандырып биз мына ұжым болып жұмыс атқарып жатырмыз. Енді ол жұмыс атқарып, мысалы мына соңғы жылы биыл бір технологияны аяқтап бітірдік. Енді әрі қарай ол технология жылжи ма, жылжымай ма, жабулы қазан қалып қоя ма, қалып қоймай ма. Оны әрі қаратай алып кететін шаруаларға түсіретін түптеген жеріне жаңағындай көпір керек сияқты. Одан кейін әр технологияның немесе әр агрошараның өнімге беретін, сапаға беретін әсерлері бар. Соның бәрі жазылады. Және ол кейбір мынау соңғы жылдары шығып жатқан дәлдік технология өте қымбат технология. Қымбат техниканы талап етеді, спутникпен байланысты талап етеді, бірақ өте жақсы. Соны енді әрі қаратай ұштастырып алып кететін өндірістерге жол керек. Міне, осы көпір деп атқаным сол. Ғылыммен өндірісті байланыстырады. Ауыл шаруашылығына, басқа да ғылымға келген кезде айтып, космомониторинг, спутниктік байланыс дегендерді алға тарта саламыз да. Қалған ғылыми негіздемелер қайда қалады? Мына жерде, иә, Бауыржан мырза. Рахмет. Сіз 35 минут болды үндемей тұрғаныңызға. Біздегі осы ғалымдарымыздың ашқан соңғы жаңалықтарын ашып беріңіз, айтып беріңізші. Қандай тыңайтқышқа қатысты, қандай жаңалық ашты? Одан бөлек міне, жалпы тұқымдарға қатысты қандай жаңалық ашты? Жалпы бағанда бері әріптестеріміз айтып отырды. Енді андай агротехнологиялық бізге негізі Қазақстан бойынша бізде жақсы сапалы сорттарымыз бар. Мемлекеттік сорт сынау реестрінде 2600-ден астам сорттарымыз бар. Оның ішінде 850-і отандық сорттарымыз. Оның ішінде сапалы... Қалай 600-ден астам тұқым бар дейсіз? 2600. 2600. Иә. Астам сорттарымыз бар. Соның ішінде отандық 850 сондай отандық сорттарымыз. Соның ішінде сапалы сорттарымыз көп. Просто бір мәселе ол біздің проблемамыз коммерцияландыру. Сол кішкене тоқталып тұр. Көп шаруашылықтар оны біле бермейді. Коммерцияландыруға не керек бірінші кезекте? Шаруалардың проблемасы емес, бауке. Мен енді бұмен тікелей айналысқан адаммын. 2019-2020 жылы жалпы аграрлық ғылымның, жалпы Қазақстанның ғылымның ең басты проблемасы бұл жаңағы ғылыми табыстардың өндіріске енгізу жұмысының төменгі деңгейі. Ұйымдастыру жұмыстары ғой. Ұйымдастыру жұмыстары. Оның екі себебі бар. Бірінші, ұйымдастыру десе жүйесі ол баяғы совет үкіметі кезіндегі қалып қойған советтен 30 жыл жалпы экономика нарық заңымен жұмыс істеп отыр. А ғылым осы күнге дейін совет үкіметінде сияқты. Екінші, қаржыландыру жүйесі. Оны мен сіздерге айтайын. Біріншісі жаңағы ұйымдастыру жүйесі дегенім, мысалы Аргентинаның дәл сол тәжірибесін барып көрген кезде оларда қалай 3-4 ғылыми зерттеу институт, 47 тәжірибелі шаруашылықтар, 320 білім тарату, коммерцияландыру, трансферт тарату орталықтары. Мінекей, былай. Біздікі керісінше. 23 ғылыми зерттеу институты, 10 шақты жаңағы тәжірибе шаруашылықтары, 1-2-3 білім тарату, жаңағы коммерцияландыру орталықтары. 1-2-3-ке. Орнына келтіру керек. Екінші, қаржыландыру жүйесі. Бізде дәл сол кеңес заманында қалып қойған. 90% мәселе ол аз ақша, көп ақшада емес. Берген ақшаны тиімді пайдалану үшін бізде қалай қазір 90% тікелей ғылыми зерттеу жұмыстарынан лабораторияның ішінде, ғимараттың ішінде ақ халат киіп компьютердің басында. 10% ақша жаңағы далада тұқым шығару, мысалы басқасымен. Ал енгізу жұмысына 0. Дүние жүзінде дамыған аграрлық мемлекеттерде осы үш жұмысқа 30-35% ақша бөлінеді. Осыны біз 3,5 жыл, 20-шы жылы көктемде бірінші рет айтқан. Осыған келейікші. Сол кезде ғалымдардың жаңа ашқан нәрселері, жаңа тапқан тұқымдар, жаңа айтып отыр, 800 тұқым дейді. Мен қазір таңғалып отырым. 4 жыл өтіпті, 2020 жыл январда 700 тұқым болатын отандық. Қазір 800-ге жетті. Сонда 4 жылдың ішінде қосымша жаңадан 100 тұқым барған ғой. Ал далада қанша тұқым сол 100-дің? Өндіріске жетпейді. Ғалымдар бар бізде. Аграрлық ғылым бар. Бірақ өндіріске жетпейді. Ғалымдар бар болса, жаңағы 23 институт дедіңіз, оның негізгі модераторы, операторы осы ұлттық ғылым білім орталығы. Ол жаңағы қызмет көрсететін орталық болу керектін. Осы деңгейге жеткізе алмай қойдық біз. Қазір тәжірибелік станцияларды жоғары оқу орындарына берген. Мысалы Ақтөбедегі опыт станциялары болса, ол Батыс Қазақстан
агроуниверситетин берилген. Онун арасында мына каржыландыруу маселеси бар. Актөбе болсун шарбаларына берип жаткан токум маселеси ба, башка маселеси биздер билмейбиз. Яны вот тажрибелик станциялар өз беттерин жумуш иштебиде, шарбалар өз беттеринче. Буну бизнеске берүү керек. Бизнес менен биригип мына жаңа токум чыгарама, сону мына биздин ауыл чарбасы саласына бийимдүү маселеси кар керек. Бизнес менен бирге коюп койсо. Бизнеске берүү дегенге келисе албайм. Деген дейсиз го. Не болмаса жергилтүү аткаруучу органга берүү керек. Жергилтүү аткаруучу органга. 2002 жылы аграрлык кылым ауыл чарбачылык министрлигине келген кезде 45 тажрибелик чарбачылык болгон. Жагдайлар ар түрлүү. Сөгөздө аякка тургузат, үйтөт, бүйтөт, бизнес деген керемет жакшы башкарат деп, сол 45-тин энди унутпасам бир 30-ы бизнеске берилген, жергиликтүү акимдерге берилип, ар кылай жекешелендирилет. Сону бирөө азыр кылым менен айналсабы? Бирөөдө жок. Казыр вот тажрибе станциялардын жумушунун тиймдүүлүгүн биздер айта албайбыз. Тек гана Карабалык станциясынын жумушун айта алабыз, тукум чыгарып жатат. А башка жүйөлөндүрүү керек. Башка тажрибе станциялардын жумушунда чыгып жаткан тукумдар мына айна деген сорт. Кымбат спикерлер. Немесе мына соттанды да чыгып жаткан сорт баары жерде тарап кетти. Жана фантазия дедиңиз, э? Фантазия дедиңиз энди көрүнмөгө түшүнүктүү болсун, карапайым көрүнмөгө түшүнүктүү болсун. Арпанын кайрат деген такырыпты талкулап жатырбыз. Негизги такырып мына Егістік даласында егіліп жатқан өзіміздің тұқымның сапасы қандай? Ол неге қажетті деңгейде мысалға 12 центнер емес, 1 гектардан біз неге 20 центнер алмаймыз деген сияқты. Оның сапасы, құрамы неге өте жоғары деңгейде емес? Осы уақытқа дейін біздің ғалымдарымыз не істеді деген сұраққа сіз бізде 800-ге жуық, 800-ге тарта өзіміздің отандық сорт бар екенін айттыңыз. Төлеутай мырза мына жақта айтып жатыр, оны ұйымдастырудың өзінің үш тәсілі бар екен деп. Ең негізгі істемейтінде үшінші тәсілі бизнеске, яғни коммерцияландыру, таныстыру, жеткізу жоқ деп. Бірлесіп жұмыс жасау жоқ. Ұлттық шаруашылық тәжірибе орталықтар бар бізде. Бар. Иә. Қанша дедіңіз жаңа? Мен де жұмыс істеп жүргенде 16 ма, сонда үш тәжірибелік шаруашылық болатын. Бізде қазір элиталык тукум чарбачылыгы Казакстан боюнча негизи 300'ден асат. Жок, чарбачылык санын айтпайсыз, чарбачылык тажрибелик орталык канча азыр? Тажрибе чарбачылык биздин улуттук аграрлык билим берүү орталыгында 16 чарбачылык, онун ичинде 12'си биздин ғылыми зерттөө институттары бар. Сонун бәрі биздин бизнес чарбаларды, бул жерде чарбаларды кыналауга болатын чыгар. Жок. Кыналууга болмайды. Өйткени сиздин бизнесте маган бир жакшы тукум бериш деп келгендер бар ма? Бар. Ол булай болот. Көп шаруашылыктар алар келет да тукум сурайт. Мындай тукум. Сосын ойлонот да каржыга карайт да содон бир арзанга жүгүрөт. Ресейден алып келет, ар жактан алып келет. Биздики кымбат. Мисалы айтайын. Кымбат эмес. Биринчи класста кечириңиз, тукумдун баасы 280-270 миң теңге. Бидай. Тоннасы ма? Тоннасы. Тоннасы. Энди бир шаруашылыкка жер көлөмүнө байланыштуу шамамен 130 менен 160 килограмм арасында кетет. Энди эсептей бериңиз, 10 000 гектар жери бар шаруа. Ол айылмайт. Тукуму негизги өнүм менен сапа тукумдан турат. Тукум алгачкы кандай жакшы сапалуу тукум, сапасыз тукум деп айта албайбыз. Бирдин тукумдардын баары сапалуу. Ар түрлүү санаттар бар. 5-7 жылда ауыстырып туруу керек. Иә, аны ауыстырып жатыр. Казыркы мынау бизге мына ғылыми орталыққа университетке келіп жатқан жас шаруашылықтар бар, немесе жас мамандар бар. Олар мына тұқымды жаңарту мәселесі бойынша барлығы жұмыс жүріп жатыр. Қазір мынау азынаулақ жұмыстар немесе мынау жалпы былтыр мынандай мәселе болды ғой. Былтыр қандай мәселе болғанын үзілістен кейін айтыңыз. Үзілістен кейін айтыңыз, иә? Содан кейін жалғастырамыз. Бағанадан бері қызыл кеңірдек болып мына жерде ауыл шаруашылығы нақты айтқан кезде осы ауыл шаруашылығындағы ғылым мәселесін талқылап жатырмыз. Қымбатты көрермен спикерлерімізге тағы да бір алғысымызды айтқым келеді. Жандарыңызға әбден батқан көрініп тұр. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Мен де мазалап жүр дейді бұл сұрақ. Байланыста сіз тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Иә. Менің есімім Құрамысов Мақсат, Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданынан Мақсат шаруа қожалығы басшысы. Менің қояйын деген сұрағым мынау жанар жағармайға дизель отынына байланысты. Тыңдап тұрмыз, айтыңыз. Бізде алдында акиматтан барып заявка беріп, біз дизель отынын керекті мөлшерде алатынбыз. Яғни жеңілдетілген өкімет тарапынан.
Енді оны қазір жер көлеміне байланысты, мынау жаңағы Қазагро несіне заявка беру арқылы не істеп қойды. Біз, яғни, жер көлеміміз неше, соған байланысты гектарына 16 да бірдеме литр ғана ала аламыз. Ол 16 литрді біз егін шабуға пайдаланамыз ба, әлде егінді тасымалдауға пайдаланамыз ба, әлде жаңағы егінді жыртуға пайдаланамыз ба, себуге пайдаланамыз ба. Ол 16 литр мүлдем аз. Біз оны акиматтан сұрасақ, ол жоғары жақта министрліктен солай есептелініп қойған тариф дейді. Біз сонда алған техникамыз, мысалы қазір бізде Есіл 746 цилиндрлік үлкен техника, оны бізде 18 литрдан гектарына жағат шапқанына. Ал енді қалған біз тасымал дауы бар, ай дауы бар, себуі бар, ешқандай солярка жетпейді. Біз оны қалай аламыз? Мынау жеңілдетілген соляркенің өзінің бағасын көтеріп тастады. Біз енді қалай жұмыс жасаймыз? Шаруаларды мүлдем қысып тастады. Мен қояйын деген сұрағым осы еді. Қалай есептеді осы 16 литрді? Қалай жеткіземіз біз? Әлде бәріне 1 литрдан тамызамыз ба? Осы жылы ағымдағы жылы бізге қатысты сұрақ, мен жауап беремін. Да, бізде осы ауыл шаруашылығы министрлігімен осы 2023 жылы алғаш рет осы дизель отынын тарату электронды түрде жүргізіле бастады. Жаңа кісі айтып тұр ғой, осы жылдан бастап деп. А ол жерде дұрыс айтады, астық дақылдарына гектарына шығын деп айтамыз. Бір гектарына 16 литр деп есептелінген. Бұл жердегі негізгі өзімізде анау механизация институты бар ғой. Ол өзі Қостанай облысы мен Алматы облысында головной орналасқан. Сол кеңсесі. Иә. Сол институттың берген несі ол заключениесі солай болу керек деп. Ол жерде 16 литр, енді бұл жерде қараңыздар. 16 енді оңтүстік облыстар енді көп деп тұр ғой бұл жерде. Негізі аудандық әкімдіктегілер басшылар айтты дейді, сіздер ана жақтағы институтқа. Енді бұл жерде ғылыми негізделген гектарына 16 литр. Сізге берейін 16 литр. Сіз жер жырталасыз ба сол? Әрине, ол институттың белгілері ғой. Мысалы, солтүстік облыстарда енді бұл мәселе тек қана Жамбыл облысы емес. Бүкіл еліміздегі шаруалардың айтып отқаны осы. Бізде мына күзгі далал жұмыстар кезінде жер айдау жұмыстары бар, пара айдау жұмыстары бар, көктемде егіс жинау, сондай мәселелер бар. 16 литр гектарына, дұрыс айтасыз, ол 16 литр гектарына ол жетпей, тек қана бұл бойынша дұрыс айтып жатыр, мамандар дұрыс айтып жатыр. Ендеше келесі жылы бұл мәселені жөндеу керек қой. Нет, мен айтып өтейін да, иә. Осы биыл бірінші рет іске қосылды электронды түрде. Бұл жерде негізінен ол 16 литр мына солтүстік облыстарға арналған. Енді багарный дейміз ғой, жаңбырлы расходы аз. Жамбыл облысынан қоңырау шалып тұр. Енді бұл жерде енді оңтүстік басқа облыстардан ұсыныстар келіп түсті. Бұл 16 литрді қайтадан осы келесі жылда көктемнен бастап қайтадан қарастыратын боламыз. 16 литрді қандай есептен алды? Өзі жылда керегі ауыл шаруашылығында 800-820 мың тонна. Көктемде 400 мың, күзде 400 мың. Жер көлеміне бөле салыңыздар, соны егер де литрге шақсақ, ана коэффициенті бар 0,82 деген, сонымен 1 миллиард литр шығады. Жылына 820 мың тонна, 1 миллиард литр бір гектарға шығады. Өзі бас аяғы Қазақстанда егіншілік 20 миллион гектар. Борта бөлсең, әр гектарға 50 литр шығады. Міне, ал менімше, мені осы 5-6 жылдан бері айтып жүргенім, мына жеңілдетілген жанар жағармай анау-мынау деген ол бос сөз. Бұл жаңағы әкімшіліктердің несі, фермерлерді тағы да бір рет әкімшіліктің алдында тәуелді қылып қою, басқасы. Одан да тікелей субсидия жасау керек. Былтыр әлгі осы отын қымбаттайды деген кезде мен айтқан, қанша теңгеге қымбаттатасыздар? 100 теңгеге ме? Әй, соның барлығын акциз ретінде алыңдаршы. Солярканың дизель отыны мысалы 6 миллион тонна ішкі нарықта. 100 теңгеден есептесеңдерші, 6 миллион 100 теңге, 600 миллиард теңге бюджетке түседі. Соны алыңдарда тікелей 150 миллиард теңгесін ауыл шаруашылыққа субсидия қылып беріңдер. Соны дизель отынына жаңағы 365 күн 1 қаңтардан бастап 31 желтоқсанға субсидия берсін күнделікті. Жаңағы тасымалдау жұмыстарына, одан кейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына. Өзі дизель отынын пайдаланатын 3 ірі жаңағы жүйе бар. Ауыл шаруашылық, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тасымалдау жұмыс. Дизель отынын тіпті энергетика министрінің бір вице-министрдің айтқан сөзін естігем. Дизель отын әлеуметтік отынға жатпайды. Әлеуметтік отын ол бензин. Әр үйде мәшине бар, мәшине бензинмен жүреді. Көпшілігіне жатады. 90-95%. Ал дизель отынмен жұмыс істейтін жаңағы жүйелер.
Соларға бөліп бөлек жаңа 600 миллиард теңгені, үшеуіне 200 миллиард теңгеден. Басқа ешқандай. Бұл жерде екінші мәселені ескеру керек, жаңа қажеттілікті айтып отыр ғой. А оны апартта жаңа 230 миллион, 230 теңгеден 295-ге көтерді 65 теңгені. 65 теңге жаңағы дизельді сатып отырған сатушылардың қалтасына кетті. Не мемлекетке пайда жоқ, не ауыл шаруашылыққа пайда жоқ. Жақсы, екінші мәселені айтыңыз, одан кейін менде соңғы сұрақ қалды. Қайша дизель отынына бұл жерде айтып отырмын ғой, 708 мың. Ол мына жерде біз облыс әкімдіктерінің қажеттілігін аламыз. Бұл жерде биыл осы жылы 800 мың тонна берілді егін егуге, егін жинауға. Ал өткен жылмен салыстырғанда бұл былтырғы жылдан былтырғы тоже осы көлемде берілді. Көп болмаса аз көлемде берілген жоқ. Бұл жерде қараңыздар, енді былтырғы бидай несиелері жетеді, а бұл жерде ол облыс әкімшілігі қанша бізге қажеттілігін ұсынды, біз сол қажеттілік бойынша энергетика министрлігімен келісе отырып, ол объем бөлініп берілді. Естідіңіз ғой, 600 миллиард теңгені 150 миллиард теңгесін ауыл шаруашылыққа берсінші. Миллиард литр дедім, 150 миллиард теңгені миллиард литрға бөліңіздер, әр литрға 150 теңге субсидия беруге болады. Сосын мына маусымда фермер, фермер жанар жағармай станциясынан 300 теңгеге сатып алады, 150 теңге субсидия қайтарып алады. Қымбат спикерлер, біз негізі ғылымды талқылап жатыр едік, дизельге кетіп қалдық қой. Жоқ, ол жерде бізге былай жыл сайын әр облыста дала күнін өткізеді үлкен шаруашылықтар. Сол жерде көп отандық сорттарды кәдімгідей көрсетеді, сапалы өнімді сондай сорттарын көрсетеді. Бірақ кейбір шаруашылықтар қызығатта, бірақ қаржыландыру мәселесі қайтадан тоқтап қалады, соған ала алмай қалады, өйткені жаңа жағармайды үнемдейді. Бұнда жаңа ғылымға қатысы бар дейсіз ғой, айналып келген кезде өзімізде бар нәрсені өндіріп ойлап тауып отырған нәрсені енгізуге келген кезде ақсап қаламыз. Ол бар бізде, бізде отандық сорттарымыз күшті. Президенттің Қасым Жомарт Тоқаевтың мен тағы да бір осы егін шаруашылығындағы маңызды реформа жасайтын кез келді, егіс түрлерін көбейтуіміз керек дейді. Егіс түрлерін көбейтіп, сондай ақ көбірек пайда әкелетін дақылдар еккен жөн дейді президент айтып отыр. Бірақ шілде айында экология министрі, сол кездегі экология министрі Зүлфия Сүлейменова Түркістан облысының әкімдігіне су көп жұмсалатын дақылдарды азайту туралы ұсыныс берілсе де керінше ұлғайып жатқанын айтты. Мен түсінбей тұрған, бұл жерде экология министрі су көп жұмсалатын дақылдарды азайту туралы ұсынысты Түркістан облысының әкімдігіне айтады. Неге бұл ұсынысты ауыл шаруашылығы министрлігі айтпайды? Нет, бұл жерде ол бірінші рет ол айтылып тұрған мәселе емес ғой. Жылда ауыл шаруашылығы министрлігімен әрбір дақылдар бойынша, әрбір өңір бойынша диверсификация деп айтамыз ғой, әртараптандыру мәселесі айтылып жатыр, бірақ ұлғайып жатыр. Біз егіс түрлерін қалай көбейтеміз, дәнді дақылдарымызды қалай түрлендіреміз? Бұл бірінші рет айтылған мәселе емес бұл жерде. Бұл жерде ол жаңағы күріш және ол мақта дақылдарының негізі суды көп үнемдейтін екі дақыл ғой асылы, негізі осы Түркістан облысы мен Қызылорда облысында. Бұл жерде мысалы қараңыз, ол күріш дақылы ол барлық нарыққа байланысты. Былтыр мысалы баға өсті, биыл күріш дақылының несін көлемін ұлғайтты. Енді бұл жерде сіз мысалы бар облыстарға айтып көріңіз, шаруаларға күріші барлығын не қысқартыңыздар деп. Бұл жерде бұл жақта экологиялық проблема ғой, механизмдердің тиімділігі. Мен сізге бірақ мәселе келтірейін. Тиімсіздігі, енді тиімділік деңгейі дегенім ғой. Деңгейі бірақ мәселеге айтайын. 91 жылы мысалы майлы дақылдар 301 мың гектар болатын Қазақстанда. Қазір 3 миллион 100 мың гектар. 10 есе артық өсті. 10 есе. Майлы дақылдарды қолдағанның арқасында. Егер де солай механизмдер болатын болса, шаруалар жайдалада қалмайды. Олар да қарайды. Ал мысалы мал азығы дақылдары 11,5 миллион гектар болады 91 жылы. Біз 2,5 миллион гектарға түстік. Қазір енді білмеймін, статистика бойынша 3,5 миллион гектар дейді, ол рас па өтірік пе? 3 миллион 400. Анталандыру іске қосу керек. Сол сөйтіп фермерлерге дұрыс сигнал беріп, дұрыс механизмдерін берсе, олар жай қарап отырмайды. Жоқ, біз жерде енді мынадай не бар. Мысалы, күріш пен мақтаны айтып өттіңіз ғой. Енді қалай күріш өсірмейміз? Қысқа айтайық. Күріш қалай өсірмейміз? Жалпы Қазақстанда 99.8 суды ең көп қажет ететін дақыл ғой енді. Суды көп қажет етеді. Енді бізге су аз қажет ететін, жаңбырда да өсе беретін жаңағы. Жарайды, онда күріш жемейік. Мақта өсірмейік. Мынадай киімді бәрін жан жақтан сатып алайық. Тағы да баға өседі ғой соған. Тағы да біздің қарапайым халық күрішті қайдан алады? Қазір мына оңтүстіктің бәрі күрішпен күн көріп отыр. Технологиялар да бар ғой. Ал мысалы, ол суды пайдалану, мысалы күрішке үнемі су тұру керек. Немесе мына қыстың алдында да оны суару керек. Мына жердің тұзын көтермеу үшін, ана тұзды басу үшін оны тағы да суару керек. Сеппенен жинап алғаннан кейін де суарады.
Енді ол қалай, енді мына жаңа реформа деп айтып жатсыз ғой. Бұл реформаның, иә, жылда айта береміз. Мен алына жоқ бір кездесіп айтып едім. Бауыржан мырза, 30 секундыңыз қалды, қысқа нұсқа. Енді реформа бізге нақты-нақты көрсеткіштер керек. Ана жол бір айтқан. Бидайдан қанша керек халыққа, күріш қанша керек міне, соның есебіне алу керек. Әр дақылдың өзінің өндірілетін бір кішкентай жаңағы көлемі керек. Сол көлемді өсіру үшін әрі қарата соңғы жүйе құру керек. Рахмет, қымбат спикерлер. Негізі тағы да бір үлкен тақырып бар. Тағы да ораламыз бұл мәселеге. Айналып келген кезде бәрібір ғылымсыз күнім жоқ, ғылымсыз өнім жоқ. Ғылымға қолдау керек, ғылыми орталық күшеюі керек. Эфир тізгінін ұстаған ер қанат көп жастар, көп жасайық, сау болыңыздар.